Қапшағай көлінің жағасында балықтар ғырылып жатыр. Бұл туралы жергілікті тұрғындар дабыл қаққан. Алдымен көл бетінде белгісіз ақ көбіктер пайда болған. Артынан балықтардың өлгені байқалған. Миллиондаған шабақ Қапшағай су қоймасы жағалауындағы Арыстан тау етегінен табылды. Бұл туралы әлеуметтік желіде жарияланған. Өлген балықтардың басым бөлігі қарагөз түріне тиесілі. Қазір оқиға орнына мамандар жұмылдырылды. Жағалауды тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Май шабақтар өлген анықталды, және де судың температурасы, судың құрамы, және балықтар алынды. Әлі күнге біз, қазір уақытта біз білеміз, не деген май шабақ өлгені. Бұл жауабы тек қана эксперттердің шешімінен кейін ғана біз айталамыз. Қазір бұл жағдай Алматы облысы әкімдігінің бас назарын алынды. Шұғыл комиссия құрылған. Комиссияның председателі болып облыс әкімі орынбасары және бүйерге экология департаменті, балық инспекциясы, облыстық табиғатты қорғау прокуратурасы, облыстың табиғи ресурстар басқармасы және басқа да службалармен қосылып комиссия құрылып, осы жерде қазір балықтардың неден қырылғанын, яғни шабақтардың неден қырылғанын туралы қазір анықталу жүріліп атыр. Өлген шабақтардың қазір иісі барлығы мына осы жерде тұратын тұрғындарға қолайсыз жағдай келтірмес үшін қазір мына шабақтардың барлығы жиналып тазаланады. Қапшағай су қоймасында 10-нан аса балық түрі бар. Апаттың не үшін дәл осы қарагөз балық түріне келгені әзірге белгісіз. Мамандар арнайы зерттеу жүргізбек. Алдағы уақытта нәтижелермен бөлісетін боламыз. Мадина Берікқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.